Сәлем, достар! Әдемі қыздар арнасына қош келдіңіздер. Және де бүгінгі видеода мен сіздерге қыздарға арналған лайфхактар жайлы видео түсіретін боламын. Ал енді мен видеомды бастаймын, ал сіздер тамашалаңыздар. Бұл видеода мен сіздерге 5 лайфхак көрсететін боламын. Және де видеомды көрмес бұрын Зіріңізге пайдалы тағамдарды қосыңыздар. Қызықты видеолар шығады. Ал енді біз видеомызды бастаймыз. Көп су ішіңіздер. Су денсаулыққа пайдалы. Шашыңызды тарамас бұрын тарағыңызға өзіңіздің сүйікті духиіңізді сеуіп алыңыз. Сол кезде сіздің шашыңыз күшті иіске аңқитын болады. Шашыңызды өріп жатырыңыз. Сол кезде шашыңыз таңертең тұрғанда шатаспайды және де тарауға оңай болады. Аптасына 1-2 рет қазақша немесе орысша кино көріңіздер. Ол сіздің тілдік қорыңызды дамытады. Достар, мен осымен видеом аяқталды. Егер осы видео ұнаса, менің арнама тіркеліп кетіңіздер. Бүгін демалыс болғандықтан мен осы видеоны шығардым. Және де алда өте қызықты видео шығады, сондықтан да менің арнама тіркелуді ұмытпаңыз.